Албания астанасы Тиранада үкіметке қарсы шерулер полициямен қақтығыс қаласты. Министрлер кабинетінің ғимаратына кіре алмаған демонстранттар қала әкімшілігінің алдына жиналып, ішке енуге әрекеттенген. Бірақ тәртіп сақшылары олардың жолын бөгеді. Осы сәтте кейбір шерушілер отты шөлмек лақтырған. Наразылыққа мыңдаған адам шықты. Олардың өздерінің лидері қамауға алынғаннан кейін биліктегілердің әрекетін ұйымдасқан қылмыс пен жемқорлық деп айыптап көшеге шықты. Премьер-министр Эди Рама болса, үкіметке тағылған кінәні жоққа шығарып отыр.